Солтүстік Қазақстан облысында полиция бөлімдеріне 86 жаңа қызметтік автокөлік тапсырылды. Машиналар учаскелік полицейлердің жұмысына арналған. Техниканың басым бөлігі аудандық полиция мамандарына жіберіледі. Жаңа көліктердің кілтін полиция қызметкерлері күні қарсаңында облыс әкімі Құмар Ақсақалов табыстады. Облыстық бюджеттен лизингтік қаржыландыру аясында 86 Шевроле Кобальт отандық машина сатып алынды. 512 миллион теңге қаражат жұмсалды. Барлық көліктер учаскелік полиция инспекторларының жұмысына арналған. Олардың техника паркі соңғы рет 10 жыл бұрын жаңартылған болатын. Бұл сұрақ көптен бері шешімін таппай жүрген еді. Жөндеуге жарамай қалған көліктер көп бізде. Енді мәселе шешілді. Бұл инспекторлардың тәртіптік ұқыптылықтарын нығайтуына ықпал етеді. Алынған көліктердің басым бөлігі ауылдарға жіберілді. Онда бір учаскелік полиция инспекторы бірнеше елді мекенге қызмет етеді. Әкімшілік учаскенің ара қашықтығы 100 шақырымға дейін жетуі мүмкін. Мысалы, Есіл ауданына жаңа көліктің 5-еуі жіберілді. Онда 16 ауылдық округта 70 тәртіп сақшысы қызмет атқарады. Полиция кәсіби мерекесінің күні қарсаңында жергілікті атқарушы органдарының қолдауымен біздің Есіл ауданына 5 автокөлік беріліп жатыр. Ол 5 автокөлікті біз ауылдық округтің учаскелік полиция инспекторларына береміз. Бір ауылда, мысалы, бір селолық округта 3 ауылдан болады. Соны халыққа қызмет ету үшін, тез бару үшін қазіргі уақытта біздің ауданға сол 5 машинаны беріп жатыр. Учаскелік полицейлердің басты міндеті қылмыстық оқиғаларды болдырмай олардың алдын алу. Тұрақты мекен жай бойынша шартты түрде босатылғандар, бұрын сотталғандар ерекше бақылауда. Қылмыстың саны да жыл сайын азайып жатқанды көріп отырмыз. Мысалы, 4 жылмен бұрын салыстырсақ, ол 47%-ке азайды. Тіпті былтырғы жылмен салыстырсақ та ол 11%-ке азайып жатқанды көріп отырмыз. Әрине, ол өздеріңіздің атқарған жұмыстарыңыз және де профилактикалық жұмыстар, осы атқарған жұмыстарыңыз үшін мен алғысымызды білдіргім келеді сіздерге. Тағы да мерекелеріңіз құтты болсын. Солтүстік Қазақстан облысында 289 учаскелік полиция инспекторы жұмыс істейді. Оның 88-і облыс орталығында. Жыл басынан бері қызметкерлер 800-ден астам қылмыстың бетін ашып, 30 мыңға жуық құқық бұзушылықты анықтаған. Индира Хатқызы, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.